Біздің программында айығы деп әлі Альфред Хасанович Халиков рахатланып риза болдым. Аның турында сүйлерге біріншіден ол менің оқытушым. Аны күн сайын болмаса да кел, дайыми рәуіште еске түсіріп тұрамыз. Мен ғана түгіл, башқалар да бұл біріншіден. Яғни Альфред Хасанович менің көңіл түрінде. Екіншіден мен өзім оқыған Пединститут бинасында, мен 68-ші жылда мында пединститутқа кірген едім оқырға. Тарих, филология факультеті ол уақытта, тарих бөлігі біргіне группы еді, біздің бек яраталар еді. Хәм шушында біздің қайбір лекциялар болайды, мен қатырлым философия, хәм бұл кинозал. Кинозал деп үртілейді заманында, кімнәрің бір қатырында болса. Вот, шуңа күрә әлмесектер мен мұнда кіреулері өк рәхат болып кетті мені. Яшылық неске түшіресің. Альфред Хасанычқа келгенде, ол шыннан да дүния көлем танылған ғалим. Дүния көлем танылған ғалим. Аның китаплары басылып шықты. Китаплары һәм мәкәләләре, фәнди мәкәләләре басылып чыкты Финляндияда, Болгарияда, Германияда, Чехияда. Үзебезнең илне әйткәндә юк инде. Шул бер 30-35 китап язгандыр ул. Һәм ул 94-нче елда үлде. Әлмәрә бүген килгәндә генә мәтәшмен әйтәм, бу үзенә күрә шулай ук бит юбилей кебек инде. Әйме үлгәндә аның 25 ел тула бит быел. Шулаймы, 94-тә өлді, қазір 19-шы ел, 25 ел. Ширек ғасыр өтіп кеткен екен. Ол шол текле тез өтіп кетті, менім үшін көресің, мына гіл іске түшіп тұрғанда, тұрғанға. Мына хаман, хаман, хаман. Милашларға тұры келді, 94-ші, мына ол өлгеш, ол үйін айында башлап жіберген еді археологик қазу үшілерін Қазан Кремлінде. Ол бет, Қазан Кремлінде шылаған 70-ші жылдарын башында, 72-де дүрістерегі шығы башылады, 73, 74, 75, 76-да, 77-де оларға тегіші Қазанның 800 жылдығы. 800 жылдығы болмады, өткермәділер, материал аз деп, шыннан да материал азырағы дейінді. Вот. Ол бекнық бұршылды, қайғырды, Қазаннан кетем деп тәйірді, әмәләкін әкірінеп-әкірінеп тұнышланды. Хәм практически 20 елдан сұң шынды мүмкіндік болға шынды, 1994-ші елда ол рәхәтләніп тұтынды енді, недедір, екінші солыш, второй дыхание открылыш дейлер, шының кебек болды. Қызғанышқа қаршы мұны Аллаха тағыла язмаған аңа ол үйінде шылы башылады, әм үйіл айында 24-інде ол біздің арадан кетті. 65 яшын тұтырған еді. 30-ші апрелде 1929-ші елда туа ол. 65 яшылығын өткерген гіне еді кәйміз шыл теклі қызғаныш болды енді. Әм мұна бұл Қазан Кремлінде 11 ел ішіледік біт біз. 11 ел қазырға тұры келді, әм нені менгеллық нырасылағаш. Біріншіден шатланам, әймі, шынки экспедицияның жетекшісі боларақ, мұна бұл менгеллық деген сөз менің ауыздан шықты бірінші тапқыр, әм мен үрдім енді мақалалар язып шында, нетіп, әлләрістер-әлләрістер-әлләрістер-әлләрістер, заключениялар, әм Россия Фәндар Академиясының президиум отырышында шығыш жасадым, ең соңғы тапқыр мына Қазанның менгеллығы турында бүтінісін. Хәм шунда һәр уақыт мына хәзерге тикле мен боларға тиеш түгел едім мына мында формасында. Нишләп Альфред Хасанович кетті екен деген шул тикле бір өкініш қалды. Ол хеч біліп кетсін енді мына өзінің теге қиялы тұрмышқа ашқаны енді. Дұрыс ол 800 ел болып шықмады, көбірек қазыдық біз,
Альфред Хасанович аз қазыды. Аңа, о бет совет шырында рұқсат етмәділер енді. Әйме, археология бет ол ақтарып ташылы жеріне. Мұнда делегациялар келе Кремльге, әйме, анда Верховный совет ол вақытта, Юғары совет орнашқан, кабинет, ол вақытта кабинет министрлікті, министрлар советі орнашқан еді. Шуңа көрі рұқсат бермәділер. Әм аз қазылды анда, аз қазылса да барығыр нәтижелер болды, яқшы нәтижелер болды. Әмі ләкен мені шуай келіп шықты, ғаділсіздік бұл айкен деп өлім қабір шақта. Мен түгіл ол өзінің үшін көріп кетсе, мәңгілікке яқшы болыр еді формасында. Альфред Хасанович білен біз бек дос едік енді. Бек дос едік, мені қабір әулер қазірді әлі, ол сені яратты бет, бір өзінің кабинетіне отырды, мен сразу мені Шопеда институтына бітіргеш, 2 жыл шылап қалдым мен мәктепте. Анан соң барыр мені жекті шақырып алды, шынки институт ашайында мен кел барып жүрді менде экспедицияларға. Таш ғасырында қазыдым, бронза ғасырында қазыдым формасында. Әмі башлы шайынды білерді, шынки Альфред Хасанович 1967 жылда білерін қазы башлаған еді. Білерін іштікеніңіз бар енді, ең зұр Бұлғар шәһәрі. Шыға күрі ол мені білейді, әм өзіне тартқандыр енді, түрлі еллар білен, мен онда үш үшілерге тейшідім бетелі мәктепті, әбізәтіліне деп әтілі, екі елдан мұнда келдім, да ол мені кабинетіне отырды, әм бек яқшы болды, мен аның үш алымларын көрдім енді, нешік үшілі, әм ол кейті, мен қалам мәкәлләр жиынтығы, жиябыз, зборинг статей, бүтін археологлар алып келе, Альфред Хасанович редактируй дейді, мен аннан саң қарымынды сызып ташыланған бір сөз, екіншісі үстіп қойылған, нешіліп шулай дейді, мен аның әйтелі бір творческий лаборатория деп, мен шуны аңап алдым мен. Хәм шуңа көре, өзімінде әзірға жіңіл болды, әм өзімді зор күші болға шынды, редактируй дейді башылағаш, башқаларының қызметлерін шул деклі Альфред Хасановичны іске түшірем енді мен. Түрлі яқылап. Оқытушысы болды менді мен аның. Ол кіші біріншіден зұр қарып білен. Хәм оқытушы аңсы шулай оқ зұр қарып білен. Аңдай ғалемлер сирек бола. Сирек бола. Міне, біз университетті біле, біздің заманларда Шофман, Аркадий Семенович, античник, ол енді өзіне көре ғылыбы. Ан Мәскеуде де яқшы білерлер, Шетелде де яқшы білерлер, античниклар шулайындалар, жерлі тарих біләңгіне шығырләмелер бейді. Аннан соң Евгений Прокофьевич Бусыгин, ол бізді де ұқытып алды, этнограф, этнографиядан ұқытып алды ол. Аннан соң Вульфсон, әймі, Вульфсон. Аннан соң Яненко, Иван Михайлович. Мене, кем? Кем? Муньков, Николай Петрович, а є. Муньков без Николки визначав все-таки. Да. Это гляри, окуш, окусунітлар яратайды, айме, но алардан індір мене гуанар деп айтим, алар өздерінің кім екенін, нителерін, білелерін, бұрынлар көтерінген, шолай, Альфред Хасанович ол демократ, демократ, студентларының есімлерін біле, егітлер білен қол беріп есенлер ше. Ондайлар сирек бола, әймі? Шуңа көрі енді ол өзінің ішінен шығады, қыланмай ол. Студентлар мені яратсын, демократ болып, ұлақта ол сөз жоқтайды әлі. Қыланмады ол шындай. Анын асын аңлап алдым мен аны, шынки, біз бет студентлар білән шығыбыз, басуда, қазу үшілерін алып барабыз, әймі? Археолог дегеш, мен археолог болдым, мен қазуыз деп, мен сүнгі күнге әтеклі, мен күз алдына кетерелер енді ауылда, мен археолог, әм күрек білән жер қазып жүрем. Біз жер қазуыз, студентлар қазуы, студентлар жақшырақшырасын үшін алар білән бәтті. Дос болырға керек, есімін білерге керек, сепапта кетерге керек қайыр шақта. Альфред Хасанович әндік яқшы білейді енді. Ол Қазанда тумаған, ол туған қазіргі Нұрлат районының
кизлеу деп атала. Русшасаны Курманаева. Курманаева. Нишептер татаршасы былай, русшасы тегілей. Вот. Шында туада, икінші елны алар Қазан қайталар. Әтесі аның, нәм әнесі ұқтышы ол вақытта. Бұл 29-шы ел. Тегілерін жібергенлер енді ауылға ликвидация неграмотности деп, аларын ұқы азырға үйретелер, крестьянларына. Болды бі таңды заман. Вот шолай тіріп, мөтін ауыл халқын ұқы азырға үйретіп тіргеш, қайрып танырға үйретіп тіргеш, алар Қазанға қайталар. Әтесі аның доцент, Қазан университет доценты, ол математик, физик бола, математик ол, математик әйе. Ұғымыр бойы деп, ол 48-ші жылда, по-моему, өле. Ол 47-ші жылда. Альфред Хасанович қашыл 17 яшылар шамасын бола. Әнесі Ғазизе, Ғазизе апа, мен аны көріп білем, экспедицияға біздің білерге барайды ол. Ол биология құтышы Қазанның қайсыдыр мәктебінде ішілеген енді. Альфред Хасанович, яш уақытта, мәктепте оқығанда, Ниндидер бір не болғандыр енді аның, мүмкін түгіл, ниндидер бір себебі, әймі, археолог білен қызықсына башылай. Йоқтанғына біт қызықсына башыламайлар енді. Ну, ол юрий башы шынансын, үшінші мәктепті, по-моему, Горки ұрамында, Қазіргеланда үшінші мәктеп ола, шында Николай Филиппович Калинин шылай. Мен сонынан презентация көрсетірмін Николай Филиппович Калинин мұнда. Міне Николай Филиппович Калинин. Ол аның Альфред Хасанович-ның ұқытушысы. Ұқытушысы. Аны мен де бек яқшы білем кібіктір енді. Ол 59-шы жылда өлген, әлі мен 2-ші кластағына оқимын бағытта. Шынке Альфред Хасанович аңтырында бек яқшы еттіріп, матор еттіріп, сөйлейді енді. Ғадат білерін анда, ол, не, Саратовта туған, әймі, 5-ші жылда, Ешінші жылда башылайын бірінші рус революциясы, мұнда студентлер сходкісіна қатынашып, революционер олайын деп. Аның түрмеге де отыртып шығаралар әлі. Бір-екі ай отыртып шығаралар, шынды кіші бола. Анансын пианинда ойны біле, жеттілеріні біле. Әтесі ветеринарғына бола, ветеринарны бір айшаймы. Қазанға келіп шынды зұр дәрезеге ерішайынды. Уқыта, мұна бұл үшінші мәктепті. Альфред Хасанович ол мәктепке үйрей башыл, анда кружок бола, археологический кружок. Археология түгерегі, хәм Николай Филиппович білен танышайынды. Анансын мәктепін бітіргеш, нешәнші ел бола, 47-ші елда, ол ойлап татырмейінді университетқа, ұқырға кірі. Ұқырға кірі, хәм әпет Николай Филипповичын қолын әлеге, Николай Филипповичын кей, Ол ақытта да болға енді қазір де башыланды, бетем түрлі жердәшілер, қойдақша көбірек түрлілер. Елі бір жерде ұрыстапқа, екенші жерде неістапқа формасында. Аның төбеші ол ақытта бола Милли музейда, қазір ол ақытта Центральный музей деп үртілген енді ол. Шында ол үшілі, мәктепте де ұқыты бала, әм университетте, университетте ұзақ үшілі енді студентларына ол ұқыта археологиядан. Сразу көрініп бала Альфред Хасановичтың енді кім екенін, әймек өз, сразу аны үйрете башылай, разведкаларға алып шыға. Хәм Альфред Хасанович өзде разведкадан қайтқаш, материалларыны ішкерте башылай Николай Филиппович үлен бірге. Хәм не яза, диплом түгілел, дипломға теклі бір мәкәлі яза. Хәзір де бар бит студентларының конкурстары болып тұра әймі. Мұна шул бір язған мәкәлісі аның конкурс вақытында енді. Бірінші СССР СССР мәғариф министрлығының бірінші премиясын алайық бола. Хәм ол Қазан университетінің ғилми язмаларында үшінші записке Қазанск университет басылып шыға. Ол студент 3-го курса ойлап қарағыз. Той саның көрініп тұра енді кім боласы. Кім боласы көрініп тұра. Шынан сың ярар ол ұқи соғыш біте, соғыш бітті деп соғыштан сұңғы еллар енді бұл, 51-ші елда. 51-ші елда Альфред Хасанович яшау ауыр, әтесі үлген, әймі әлі юғаннан кішіреклер юқ па мойымы, аның идея есімілі апасы бар еді. Идея
мында да бар аның қаршықсы, кстати. Вот. Хәм нешіктір ИЛИ деп ертіле, институт языка, литература, истории. 39-шы жылда түзілген ол институт, қазірге мына Ғалимжан Ибрахим есімдегі тіл әдебиет һәм сәнғат институты қазір, ол уақытта тарих институты деп ертілейді. Шунда лаборант болып кіре, лаборант болып кіре, һәм Альфред Хасан шайтайды, Калинин сезмей де қалды менің орнашқанына деп. А ол білмеген, видимо, Калининің андашылыған. Калинин біздің ИЛИ-да да шылы. 39-шы жылда ол ИЛИ-ні түзішілерің бірсі бола. Бірсі бола. Вот. Шулай тіріп, мұнда да ол оқытушы болып та, әймі? Анасың мәктепте оқытушы болып та, университетте оқытушы болып та, мұнда уже научный сотрудник болып та. Хаман Аллах тағы шолай азған, видимо, Калининің қолынан іш қынмай ол. Анасың енді мұна бұл елларда башлана бет, үлінші еллар, үлінші елларда башлана Куйбышев гидроэлектростанциясын түзу сусақлағыш болырға тиеш. Мұна бұл Камы білән Волға құшылған жерді. Мұна қазір бар Куйбышевске бұда хранилище, көпір ясап қойдылар. Мұна шол тиреді бік көп жерлер су астында қалырға тиеш. Мұна қазірді мен үлікте білейдім шушы қазір әйтәшек санларыны. Қазір әйтәм, әлік нешіктір менің баштан нешік, мені яшыларын кішолай болатырғандыр. Сізді білген нәрсегізді артық тейрен ойламайшы әймі. Қазір просто тәндәрім шымыртап кете біләсімі. 700 археологик істелік, мені шушы неде, су астында қала. Бүтінләй жемірлі, бүтінләй юққа шыға. Алар арасында нәндігіне памятниклар, нәндігіне істеліклер болмағандыр. Городищыларда, селищыларда, көпмі могильник, һәм таш ғасырыда, орта ғасырларда, тегесі де, бұсы да дегендей. Мені не қайдар алып келейінді. Фажиға бұл археология үшін. Әлі су көтерілген шеге теклі, болғанларын біраз текшіріп алмақшы болалар. Ну, көпмі текшіресің бірінші ішінде, әймі? Ну, 5-6 істелік текшіресің енді, памятник текшіресің. Мен ашында Николай Филиппич өзі ярата ол шығырләнерге не білен? Орта ғасырлар археологиясы білен. Альфред Хасанович қақуша таш ғасыры, бронзы ғасыры бойынша. Ол бронзы ғасырын бек ярата Альфред Хасанович. Хәм шының бойынша 55-ші елді кандидатский диссертация яқылый. 69-ші елді енді бронзы ғасыры ғына түгіл, мезолит, палеолит табар әлі бір үліші. Ләкен ОАЗ, мезолит, неолит, энеолит, бронза һәм ранний железный век инде. Яғни, болып шыға 8-ші, 10-ші мінгеліклар. Біздің ирыға текілі, һәм сплош біздің ирі башларына текілі практикында. Шушы шырны ала докторский диссертация 65-ші елда жазып тірі, 66-та яқылы ол. Альфред Хасаншыны қойбір шақты, мен қазір алар көбісінші ғади халық, аны болгаровет боларақ біле, болғаршы. Тем болу, Альфред Хасанович болғаршы дейлер енді, яғни татар халқын болғарлардан келіп шыққан деп сауын етірған кіші дейлер. Білген кіші енді ол бет первобытчик. Болғарға так нешіктір келіп кірген енді шында деп кіне сауын нете әйтелер. Әмі ікісінде де ол эпохиясы әйтірге керек. Эпохиясы. Анысы аңлашылар, мұна қойбір шақта ұлап ұтырам мен, қазір бізге бір нәрседе қалмады, жүнінің нәрсе қазырға формысындарақ, әймі, Альфред Хасанышқа ұл ақытта не қадар мүмкіндіклер болған, конечно, ол ашышыны көбірек ясы бізге қарағанда. Шынки ол бірінші кіші, бірінші кіші, әймі. Хәл нешік бола? Мәселен, первобытный археология дейбіз. Шол таш ғасыры, һәм бронзы ғасыры, темір ғасыры енді. Қызық түгілмелі. Альфред Хасанышқа теклі бейт, бұларының бірсі де үйренірген нәрсе түгіл. Материаллар ята, музейда да бар, әймі, жиялар, мәселен, революцияға теклі өк, жиялар, таш айбірлер. Таш айбір екен, демек ол таш ғасыр. Бронзы айбір екен, демек ол бронзы ғасыр. Темір екен, темір ғасыр. Шушынды хронология бола ұл вақытта. Альфред Хасаныш нәрсе дей, енді текшіре башлағайш көрініп тұраймы, мезолит нәрсе ол,
доказывайте это, бүтін мына мезолит чорында, яғни енді 8-ші, 5-ші мыңжылдықтар яшаған кішілерінің орындарын текшіріп, стоянкаларын текшіріп, оларының тегі таштан жасалған әйберлерін текшіріп, оларының характерлі особенностьларын, өзіншеліктерін характерлап кітаптар жазды. Аннан соң неолит ғасыры, таш мезолиттан айырыла неолит. Элек аларын бүтінісін таш ғасыры деп ертелер еді. Аннан соң қарай бронза ғасырын қазы башлай. Бронза ғасырын қазы, ну, бронзадан әйберлер бик сирек шыға. Поселенияларда бик сирек шыға. Ну, Альфред Хасанович аны доказайды, бұл барбір бронза шыры. Барбір бронза шыры. Шынки әлі бронза болған қиммет, бронза табу металлургия юлы білен бі қиметке түші, шыңа көрі аны сақлағанлар, шығарып ташламағанлар. Аннан сын бронза әйбірлер ол нығырақта бола гіл ватылып тұрмай. Ватылып тұрғанда алып, яңадан переплавить етерге мүмкін. Таш әйбір ватылды кәне шығараларда түшілер, шыңа көрі бронза шырында табылдықларын көбесін таш әйбірлер тәшкел ете, бронза түгіл. Вот, мына ол установить ете, олай ғана түгіл неолит шырын үйренгенде де, бронза ғасыры шырын үйренгенде де, мәселен, неолит шыры, камы білен Еділ қошылған жерде бір түрлі материалдық культура, әйме, тегі тередерек, мына Шалды Нижний Камский тересіндерек, екінші түрлі, шулық неолит, айырылып тұра. Неде 56-шы жылда Алешкина келеш ол ұйыштыра Мари археологик экспедициясы Мари урманларында қазы башлай. Марилар индарын қазірде қолға көтеріп күнен ертерлер еді міне шындай пиетет білен қарилар. Анда бүтінде екінші түрлі культура, һәм ол культуралар выделяйды. Нижнекамская культура, допустим, тағыны Волгокамская культура, Балахна, Балахнинская культура. Яғни, олар түрлі қабиле кішілері тарапынан қалдырылған мына бұл ұлтекшірген әйбірлер. Бронза ғасыры шырында ол нәрсе Баланова выделяйды етілген едінді культура, приказанская культура деген нәрсе бар. Приказанский бәкешкенгіз бардыр. Қазір аны тоже бүлгәлей башадылар. Альфред Хасанович біріншісі Балымско-Карташихинский этап, анасы Атабаевский этап, анасы Маклашевский этап, шоларға бүліп шыға. То есть хронологиясын түзеді олаларының. Яғни Альфред Хасановичтан сын қазған кішілер енді, әймі, бір фрагмент керамиканы алып қарап, сразу білелер, аға, бұсы Маклашевский этап хронологиясы бар. Енді, допустим, 16-15 тысячелетие түгіл века была енді, до нашей эры. Бұсы Маклашевский сұңырақ, Атабаева, Маклашевский бәрші сұң, Атабаева ұртасында енді. Яғни хронологиясын түзі оларының. Шулай тұрып, бік көп қазы, мен бұл шырда. 65-ші жылда қазығанда, әймі, қайбір нелерінді, просто шақ қаталар. Невозможно так копать формасында, әймі, бұл бір кіші үшімі, деп. Ну, энергия шулай болғанды ершақ, жүлер шақ дегенде, дәртілі шақ, қазылған да қазылған енді. Хәм ол бет қазып, апубликовайт етіп кінен қалмай. Ол бет аңлата, хужалықны реконструирует ете. Хәм самый главный, не үшін біздің фильмі «Угыроведлар», хәм ғымен фин халқы, яғни, мәселен, утмұртлар, комилар, комипермеклар, комизарянлар, марилар, мардвалар, финнарға теклі ғымен. Финнарға теклі, аны құрмет етелер. Шынки ол бірінші болып аларының этногенезін ашықлады. Қоян келіп шығалар, қошан ұйыша аларының, мұна қазіргі мен санап кеткен қалықларының негізі. Олар біт, біз яры бұлғарлар келемінде 7-ші ғасыр, ақыры 8-ші ғасыр башы, біздің ерінің. Олар үлегіліктен енді, нашыл мезолит шырынан башылап, нашым келмеге аларының бұрынғы бабалары. Хәм біздің татар тарихына қарағанда аларының тарихын үйрену жеңілірек, шынки мұна преемістені развети көрініп тұра. Бұл шырда шулай, тегі шулай, ол аларының
тарихын түзді, тарихын язды. Вот. Анын китабы шықты, кішкенегене китап, Узисен уақытта, основа этногенеза, народов Среднего Поволжья деп аталған зүргіна монографиясы өзі үлгеннен соң дүния көрденді. Ол ятайды, анан соң мен мұны таптым да, мен рукописи енді бастырып шығардым, біраз редакция кіртіп, 11-ші жылда басылып шықты. Основа этногенеза, народов Среднего Поволжья и Приуралья деген. Вот. Деге, бисмилла айтып, сауабы болар өзіме деп, шулай айттырып, басылып шықты ол. Міне шулай айттырып, анан соң, не, ол бейт, міне шул теклі ауыр нәрсе, публикация бір нәрсе, аны аңлатып берге керек, әйме. Мен айттым енді, этногенез. Анан соң, хужалық, анан соң, духовная культура. Бұл бит міне әйберлерін үйреніп, біз аларын материал культурасын үйренеміз. Анда орнаментлар келіп шыға шүлмекте, түрлі орнаментлар. Қабір шақта құшқа ұшаған, еттіріп ясылар. Анда мендедір жануарға ұшаған, еттіріп ясылар. Аларын аңлатып көрсетерге керек бұлсын, даның духовная культура үлкесіне қарай. Погребальный обряд бигректе. Погребальный обряд, да, бит енді кішінің дүнияға мүнәсәбәті ашыла. Түгі дүния, астағы дүния формасында. Мен ашыларын ол бек жинтіклеп үйренген кіші енді. Вот. Шуңа көрі, нелер білен, финнар білен бек дұсы еді. Шынки финнар бит, мен қазіргі Финляндия. Айтам, Финляндияның бұрынғы бабалары бит, алар тұр біздің яқ білен бәйленген. Міне бұл волосовский культура деп үйртеміз енді біз, оланы Альфред Хасанович бек яқшы үйренді. Ол әлігірек выделяет етілген, айырып алынған культура еді. Волосовский культураны ол бек яқшы үйтіріп үйренді, көбейтіріп қазыды, һәм этник негізін ашықлады енді аның. Бұл финнар білен бәйленген, һәм шушы 3-ші мыңылықта волосовский культура әкірінеп, Орта Иділден, Идил білен Кама арасы, Идил білен Урал арасынан көтеріле Идил бойлап дүнияққа таба, һәм қабилелер келіп шыға қазіргі Скандинавияға. Скандинавияда шушындай Сомус Ярви деп аталаманда нендері культура бар, екінші түрлі атала Волосовская деп түгіл, әмі бұяқтан көшіп келген кішілер. Естественно, китабында бастырып шығарылар алар, Альфред Хасановичтың шушы этногенезға бағышланған үлішін. Һәм Альфред Хасанович әлі еш уақытта оқ, сөйт уақытта түгіл, аспирант уақытта оқ, Финляндияда болған кіші. Финдістары бек көп еді алар аның. Бұсы шулай. Яғни ол міне деген мұдайушесі деп әйтелерін дұрушасы финно-угровед археолог. Қазір Болғаршыда ол. Мұна бид бір бергенге бірі Аллах тағылы аның таланты. Хәм мүмкінлігі де, аңа қазырға тұры келі жемірілі башлаған бір Тәтіш районында Ұлы Тархан ауылы янында Болғар зияраты бар. Ол зияратны Николай Филиппович тапқан еді бұғай. Өзі қазымады оланы, ол қызық сынмады дайынды, қазымаған заманында. Әлі ол, мұны 59-шы жылда қазы башылар. Николай Филиппович 59-да өле. Генинг білен, мұнда Генингнің да не бар еді. Фотосы көрсетір мен әлі. Бұл, мұна, шын, ол ақытта біз әйтіп үрейдік енді, сонғы елларға текілі, бұлар бірінші бұлғарлар, біздің яққа келіп отырған. Шол Ұлы Тархан ауыл янында өздерінің қабірліклерін қалдырғанлар олар. 359 мы шол шама қабірлік қазып текшірілді ендіңді. Әлі менің анда барып қазысым келі өзімнің, но бұлдырып болмас па жалай, деп өлім мен. Бекіні қызықсам ол шыр білем мен. Башқа ерге біздің итоги научной конференции
Чувашлар шақырды. Чөнки чувашлар белән татарлар болгар мирасын һич билешә алмыйлар. Шуның буенча мин күп нәрсәләр буенча аларны тәнкыйтлим дә, алар үзегез килеп касыгыз. Мин әйтәм, бик яхшы, давай. Итәм, шуңа ризалаштым мин менә бүген генә. Вот. Алар Владимир Федорович белән Генинг белән менә шул Улутархан зиратын казыдылар. Улутархан зиратына килеп утыручы болгарлар, алар Хәзәр каганатыннан чыкканнар. Хәзәр каганатыннан 8-нче гасыр уртасы. 8-нче гасыр уртасында мин менә открытый университетка йөрүчеләргә әйткән идем ни дип. Ничәнче ел ул? 737-нче ел. 737-нче елда хазарларны гарәпләр җиңә, Мирван полководецәме, вот, ислам динына кабул итәләр шунда. В общем, болгар вакыт һәм шул вакытта болгарларның берелеше күчеп утыра, менә алар Улутархан болгарлары инде. Менә шуны басырып, ул бит тоже бик кызык нәрсә. Ул беренче болгарлар, моңа тикле билгеле түгел иде. Моңа тикле болгарлар, алар калдырган археологик эзләр Татарстанда билгеле түгел иде. Альфред Хасанчаны беренче ачты, беренче күрсәтте. Һәм самыгланы безнең татар тарихын тагында тирәнәйтте. Без бит тарихны ул вакытта, ну, Идел Болгарстаннан, Волжский Болгариядан башлап җибәрә идек. Ә бу болгарлар каян килеп чыккан? Алар явына килгән кеше. Килгән кабиля инде әйме, каян килгәннәр алар. Менә шуларын тикшереп, аңа Хәзәр каганатына барып җитәләр. Аннан соң Генинг әйтә, давай тагын да борынгырак эзләрен эзлик әле боларның формасында. Һәм менә бу гипотеза формасында әйтәләр инде. Менә бу Сибирдә, Иртыш, Арал якларында менә шунда формалашкан түгел микән алар болгарлар. Һәм гуннар бу якка күчеп утыргач инде, күчеп гуннар белән бергә великий переселение народа башлана бит. 3-нче, 4-нче гасырларда шулар белән күчеп утыралар алар. Азов буена, Кара диңгез буена. Аннан соң Кубрат хан, аннан соң инде Хәзәр каганаты, менә Хәзәр каганаты чорында күчеп утыралар монда. Менә шулай итеп алар бик зур ачыш бит бу. Әйме, безнең татар тарихын байыта торган әйтергә кирәк. Вот, менә шулай итеп бусында булдырды Альфред Хасанович. Бу болгар чырына мин теге открытый университетка йөрүчеләр бар бит инде, әйме. Бүген монда чыгып китәр алдыннан миңа бер ни тоттырдылар. Темага артык бәйләнмәсә дә, бәйләнмәсә дә әйтеп китим әле. Болгарлар белән бәйле. Мин бер бераз әйтеп киткән идем бугай. Миңа язганнар инде нидән, бу кабинет министрлыктан. 2016 елда ди при поддержке деловых кругов Республики Болгария в центре итальянского городка Челеды Болгарии. Италияда андый шәһәр бар икән. Мин болгар шәһәре генә бар дип. Мин кызай мәкалә язып торган идем. Нигә Фәнни Татарстан дигән журналча бик сорадылар, татар телендә языгыз дип. Болгар шәһәре бар дип яздым. Аның чын исеме Челе де Болгария икән. Вот. Значит, шул шәһәрдә состоялось открытие памятника хану Алцеку, младшему сыну хану Кубрата. Бу хәзер мин опять нәрсә эшләргә белмим, әйме, чёрт возьми, мин әйтәм. Без Олуг Мөхәммәткә куя алмыйбыз һәйкәл, куркалар, әйме, менә яңа гына кайттым дидем бит әле мин, теге художникның выставкасында булдым, әйме, Олуг Мөхәммәтнең скульптурасын, скульптурнын ясаган бит, атта утырып тора. Шу аттан куркалар инде, Мәскәү курка аттан. Ә без Мәскәүдән Ирак китә алмыйбыз. Бу Бұлар ойлап та тұрмай, Альцекнің итальянның қатына, этногенезіне нендей ролі бар енді? Но бұлса да бік аз бет енді, әйме? Бұл Бургундия жері, яғни мына қазіргі Венеция тересі. Италияның көзанына кетересі, Сапог, Венеция, Севера, Восток бұла енді. Вот. Шында, шул Альцекка хейкалашысыннар әр, ә, бізді
һәйкәл юк. Мин әйтеп чыгам, язып та чыктым. Менә шушы университетның, педуниверситетның ниләрендә бастырганым әле мин. Туризм һәм археология дип бер мәкалә. Һәйкәлләр кирәк безгә. Һәйкәлләр кирәк. Сез дә җүнне белмисез бит үзебезнең ханнарны. Вот, башкалар турында әйтәсез дә юк инде. Һәйкәл булса хит, кызыксынып китәр идек. Бында кем, кемгә куелган һәйкәл? Алмуш, Ибн Фатлан, Кубрат хан, әйме, Кубрат ханга Болгариядә бар, Украинада бар, бездә юк. Аның малайына мин шаккаттым. Вот. Ошоны белдерәләр, соңыннан әйтә инде ул эксперт булып катна әйтегез әле дә экспертное мнение. Не, менә бу города побратимы итеп булмас микән сезнең ди менә шул һаманның там Челеде Болгария белән безнең Татарстан да берәр шәһәр. Мен әйтәм, конечно, Казан дип уйладым да, аннан юк, мен әйтәм, скорее Болгария, Болгар. Болгар бит әйтәм, икесен дә исемен Болгар. Вот, менә шулай итеп ответ язып җибәрәм дип уйлыйм әле. Вот. Менә бу бөтен нәрсә бит Альфред Хасановичтан башланып киткән болгарларны өйрәнү бездә. Ишен фәнни нигездә инде. Электә булган, конечно, өйрәнү. Ана шул басудан жүргәндә тапкан әйберләрне бит өйрәнгән Лихачевтан да, Высоцкий да, башкалар да. Вот. Менә шулай. Хәзер бу Большетарханский могильникны казып тирәләр. Ну, казып тирмиләр инде, чыгара 1964 елда ранее Булгар на Волге, в скобках Большетарханский могильник деген монография басылып чыга Мәскәүдә. Аннасы икенче памятник атып мыналар алар. Ансы тагын да кызыграк тоела миңа. Танкеевка. Танкеевка ансы Спас нинде Большетархан бит тәтеш ягында, Волганың теге ягында, бусы Волганың бу ягында инде. Танкеевка ягында Болгардан 20 километр ераклы тагына всего. Ушул текле Танкеевка авылы, авыл ишендә просто урамда, ярый урам кин аларның урында казу эшләре үткәрәләр. Әйме һәм анда якын шаушы тикле зур зиярат, анда 5-6 мең кеше күмелгән барлыгы. 1200-е казып чыгарылды. 1200-е. Моны 1961-дә казый башладылар. Һәм, ну, кашан, 2000-нең башында әле казыдылар, да, Евгений Петрович йөрде бераз казып шунда. Менә карагыз. Ансы икенче реакторлы, болгарларныкы ансы да. Әмма болгарлар уже кушылырга өлгергән Верхний Кама. Менә хәзерге Утмуртия, Пермь якларыннан килгән финнар белән катнашырга өлгергән. Плюс тагын бер компонент килеп чыга, болгарларның килеп чыгышында катнаша торган. Ансы венгерлар, мадьярлар. Мадьярлар. Менә мадьярлар компоненты иң беренче менә шушы Танкеевканы казыганда килеп чыкты инде. Әйме. Ну, шаккатырлык. Аннан соң биләр китә. Беләрдә, менә, кстати, мин беләрдә эшли башладым. Теге 74-тә, 74-нче елда инде мәктәпне калдырып 74-тә килдем. Һәм Аллаһ Таала менә китереп куйды безнең авылга тагын бер бик кызык памятник. Беләрдән 30 км ераклыкта Алексеевскийга таба. Олы Тегенәле авылыннан Урта Тегенәле авылына юл салалар, бульдозер инде казый, үйе теге юлга жерне һәм килеп төртелә зияратка. Яры-яры безнең беләрдә казыганны беләләр, шуңа күрә сразу Алексеевка хәбәр итәләр, әйберләрен дә алмыйлар. Менә мизарларын өйрәтеп бетердек, шул археологияга шулай сак карарга. Газеталарда язып, алар белән очрашып, клубларда лекциялар сөйләп, вот, андый эшләрне бик яратам мин хәзер дә. Һәм безгә әйтәләр инде, ниндидер зират анда казып яталар, килеп карагыз дип. Мин, естественно, бер нәрсәдә аңламыйм бу эштә. Альфред Хасанович та әле, аның хатыны Елингсанна, монда аның тоже рәсеме булырга тиеш. Соңыннан ярар. Менә нинди чибәр ул Альфред Хасанович. Вот. Елингсанна сразу: «Ах, батюшка, это же...» Аның хатыны Маржа иде. Беренчесе дә, икенчесе. Елингсанны, кстати, безне укытты, мине укытты. Альфред Хасанович тегендә укытты, университетта, һәм пединститутта укытты, аның хатыны Елингсанны. Бик строгый иде инде.
Вот. Вот. Хам сразу, была ведь мадьярларды, а мадьярларны издап ирилен, мадьярлар шушияқтан келген боларға тейш, гипотеза бар анды. Шынки 1235 жылда мадьярлардан, Венгриядан, инде Венгерский королевстводан мында Юлиан деген бір кіші келе, ул біле инде шушы тереде боларға тейш аларның, венгерларның, родичи, амалар мәжісілік дінінде, аларны хешіксіз католик ясарға керек. Шоған көре, бұл манах іздеп келе, хәм білер тересінде аларын таба. Бір хатын ұшыратауы, хатын венгеркі болып шыға, дұрыс аңын ері болгарин бола. Болгар, болгаринді бола. Яғни, тегі, Язма шығанақлар білен археология бірге қошыла. Мені шол неде зұр тегенелі ауылында қазе башылады енді Альфред Хасаншты ол бірінші шератта кім енді? Еліңсанны. Альфред Хасаншта үшіледі, біз бірге үшіледі енді. Анан сын, мені біліп, алар зілдерді Магна Хунгария, яғни Великая Болгария. Великая Болгария. Қоя болған ол? Нинди маршрут білен келіп шыққанлар алар қазіргі неге южный күньяқ Сібірден, қайсы маршрут білен келіп шыққанлар Паннонияға, қазіргі Венгрияға. Мына шол маршрутның бір үлші табылды енді Манга Хунгарияның қайда екенлерін. Еліңсан айта, біз барға ашты, мен сөйледім дей доклад, анда түгілер мені басып тыңладылар дей, басып тыңладылар. Шол түгілі қызықсынып енді ауызларын ашып формасында. Вот мен әнішік, бұл зұр ашыр шулай оқ, зұр ашыр. Әнда қазір Фодор, Ишван Фодор қызықсынып үйрейді, ол өзі неті алмады. Мен әнбек яқшы білен, Ишван Фодорын залым білен дұстыларым, үйінде да оған бар Будапештта. Қазір аның шәкірті кім? Турк, Артур. Артур Турк. Йоқ, Атилла. Атилла, кстати, үш венгер кеттің ма? Харипак. Үш егітінің бірсе Атилла енді венгереді, кстати. Мінен ішік құрмет етелер өзлерінің әймі. Кім бізді? Алмұш есімілі бар бір? Йоқ бейді. Атығында бар бірі. Шайттырып, не табылды? Венгерларының қайда екендігі, әм мұны тезгіне алар, бастырып шығардылар. Неміс тілінде венгерлар, өзі біз бастырабыз. Мұнда құша ұқ бейді, язылған үйгейсі әнді рұшша әймі китап. Бізде бастылып шықса бетінде әйбетірек. Ұқ тегілер мұнда ақша сұрап, жүрей башылаға шынды, Альфред Хасаныш болдыр алма, тегілерге берді. Тегілер неміс тілінде бастырып шығардылар 1981 жылда. 81 жылда. Хәм ол неміс тілінен бір тәржіме айтып, ол китапны ұзған ел өзі бізде бастырып шығардық. Шынки керек. Атилла мұна айттым бетем. Атилла қызықсына башады. Мұнда де венгер мұна бұл Большы Тегінске могильникті әлі не шерпін, боларға тейшанда фәлән теген, бұйлары тек шерге келгілер, қайсыдар жерде, не біләнгіне, нешкі біртілел ол, геофизический метод білән енді, әлі енді шында неге шаған. Юрий Вечерный археологлар, шының көбік приборлар білән тек шеріп. В общем, бек яқшы олырды яңадан тек шыға баша салар, конечно. Табырғада мүмкіндер, қайбір нәрседер. Міне, не артынан, тегі, ашыш артынан ашыш әйтерге керек. Ол білер енді. Ол білер бетінді. Мүскін білер, ятты енді ол тек шырылмесе. Ең зор шәхәр болған заманында, ұртағасырлар заманында. Мен сөйледім, қайбір әулер біләйінді, білер турында. Сүмітлер тоже біле тұрғандыр, білеріні, әйме, сөйлерге, кім, Шакир бұқыды ма, елі, вот, аға, вот. Ол қазірді шында қазы үшін кей, вот. Мен ғымырымды шында өткерім, ешірігім шында өттенді, білерді, вот. Ней, анда бейді, ашыр шартынан ашыр, әйме, ашыр шартынан ашыр. Міне ол, білерінің зұрлығын исбатлау. Аның қашан түзілі башылаған ісбатылау, әм предположение 1922 жылда келі айтмында Багдадский посольство, әм түгіннен
Бұлғар яғында, мен Бұлғарда деймем, башқа жерде болған Бұлғарға тегішу Бағдадзик пәсөлісі мұнда келіп, Билерге негіз салалар, әм Билерді Әрпірет Хасанович қазып шағырған мәшетін салалар. Зур мәшет. Зур мәшет. Вот. Зурлығы қазірге Құлшайлы мәшетінден да зұррақ. Аның негізі ашылды. Аны сөйлеп ашасам, Билер өзіне бір сағат сөйледі ме? Кім? Зуфар? Азырақтыр әлі? Мен бет өз уақытында, ешірек уақытта сізді шағанда не алып барайдым? Средневековый город деген неделер алан спецсеминар. Но онда мен көбесінше ұрыс шағырлары тұрында сөйледі менде. Өзі бізінкінде кіртіп жіберейді менде. Вот. Азыр. Вот мен шунды ашықта ашық не. Мен мында мен шушыны қалдыр әлі, пожалуйста. Вот, вот, вот. Теге первобытчик деп айталар бит инде қабір шақта. Бұлғар шыры билан шұғылдана башлаган. Ол нәрсе білсінсің, бұлғар шыры бойынша қабірлер, ясызлар шәрәштан шын нәрселер айталар еді. Әйме, ол бит таш ғасырын, бронза ғасырын үйренген шуның бойынша специалист деп. Мен шул шырнықы, не, суасында қалды бик көп памятник юққа шықты деп айттым бет енді. Аның бұл водохранилищенің бір өзіншелігі бар. Август айында су кеми башылай. Әйме, жай бойы парланып тұрады абеземе, су кеми башылай. Хәм, мына ярда стоянкалар болса, могильниклар болса, могильниклар жолған енді, вымытый, вымывается, башқа түрлі памятниклар болса, алардың культуру қатламлары біте, яр бойында нахот қаларында тулып бята, минимында барғаным болмады, жиғаным болмады, Евгений Петрович ерді. Хәм 61-ші жылдан башлап, Альфред Хасанович үйіштірді, шушындай выезд деп үрте әбізенді. Барыбір дей культура қатламы қалмаса да, қызық әйберлер шағарға мүмкін, шоңа көре күймелер алып анда, катерлар білен, анда бит ұтыраулар да бар, бір ұтыраудан екінші ұтырауға көшіп беру үшін, һәм енді яр бойлап жүріп, жиығыз. Қабір шақта бит ямылар бола енді келіп шыға, ямылар. Үсті юылған, асқы үліші бітаны сақланған, ол жерлені қазырға бола. Хәм шундай экспедицияларын бірсінде Альфред Хасан шырады, шыратты мінә шушындай ташларына. Бұл нәрсе бронзы ғасырының ақырына әлгәріге темір ғасыры деп, ранний железный век, башына қарайынды. 8-ші ғасыр көпшім, 8-ші, 9-ші ғасырлар. Надгробные камни. Бұлар вообще уникальный нәрсе. Текше башласаң, аны Альфред Хасанович білен де, біздің білен де, бек досыйды бар еді, мәрхуме енді, естественно, Наталья Львовна Членова Мәскеуден, археолог. Шул үйренді, мақсус китап та бастырып шығарды. Сібірден келген халықлар шушындайны ясаған, қабірге таш қою, Сібірден келген халықлар үшін характерлі болған екен. Хәм бұл Сібірде бар, анасы біздің тілде бар, хәм Кавказда бар. Кавказда бар. Оларыны бастырып шығарды мына Советский археология журналында. Хәм мұны нешік үніттілер, әймі, біреу случайнығына бір студент мұн, чорт мұн, дәмәсен, табы балам нашын деташыны қыш күні. Қыш күні. Вот. Бұздан көрініп ятқан боламысың. Альфред Хасанович қазір қыш күнін бары уақыты болмай, язны күтелер енді олар. Язны күтелер, со біраз нете башлағаш. Хәм ұшында яз күні барып, ярым шешініп дегенде, бұз астынан шушыларыны тартып шығаралар мұна. Ол аны Петр Николаевич сөйлейді, аның істеліклері де сақланып қолған. Мен кімге Альфред Хасановичқа бағышланған кітап шығарған, шол істеліклер де бар өзінде. Мына Петр Николаевич сөйлейді шулай деп. Бұл өзіне көре бір героизм формасында. Вообще фанатиклар, іліккіге археологлар қазірге көбік түгіл. Фанатиклар. Вот. Алдын артын ойламыш емес, салқын тиер деп те ойламалар мына шулай айттырып, шушы нәрселеріні
саклап қалдырлар алар. Вот. Ярар. Бұсы да болды дей. Бұсы мен байғана кірттім енді. Мақтану үшін. Деге, вақыт бар бет әлі. Бұсын, мен адашылай Аллаха тәлі кетіріп қойған. Бірінші курста археологияның жүрінет нәрсе екенде білмейм бейді. Мен бейді татар мәктебінде мәктебін бітірген бірден бір студент енді группыда. Сразу археология оқыта башлады Елең Санна, Альфред Хасанжин хатыны, аның хатыны екен білмейін ол вақытта. Олмар жа, вообще татарларын көргенде болмағандыр әлі, ол Дзержинскийден шо бияқта шыраген Горьковска, Горьки уақытта, Горьковска област, Нижегородская областта. Вот. Мен вата Сандырашында сөйләп бердім енді археология бойынша нендер мезолит еліккен еді анда, мен қатырлен бірінші курста енді. Кстати, осы тоже қызық, еншетіні бітіребіз енді, дипломға белгілер түшірілі енді, вкладышқа әйімі. Мен айтылар, паясының бір лишні дүртлің бар, сенен түзет дейді. Нәрседен дүртлі археологиядан. Мен айта, мен қызыл диплом ма, яшыл диплом ма, разницасы жоқ. Аспирантура кіргенде тексеріп те тұрмайды араны. Шоңа көре мен айтамын жоқ, барыбір. Әбусын бірінші, значит, археологиядан танышуыз билерде болды. Практика өттік. Июль айында, әмі август айында қайтып, мен болғар керамикасы алып қайтқан едім. Болғар керамикасы өзімнің әтеніге көрсетем, көршілерге көрсетем, мақтанам енді. Вот біздің болғар бабаларыз формасында, алар аны білмейлер де жүрінде ол шақты. Сіңілеме көрсеттім, мәмін етем шушындың тапсағыз, а вдруг біздің яқыларда болыр, кім біле шушынды нелер, болғарлар ешеген орынлар. Вот, текшірілмеген бит деп ойлаймын енді өзімше. Әменім сіңілім 5-6-да оқытырған енді шул классқа көшкен. Итегіне аты отырып алып қайтты керамика. Шул тіклі бұрынғы керамика алып қайтты. Мен енді, мен айтам, Еменковский керамика. Шынки білерден қазан арқылы қайтқанда, қазанда мен бірінші кетап сатып алдым археологиядан. Петр Николаевич Старшинның 67-ші жылда шыққан Еменковский культура. Еменковский культура мен қаты үйрендім енді өзіме көре, шағыртырып қарайым. Сіңілім алып қайтқан не білен бұл Еменковский культура кітабында шаш барлық бар кібік енді әйімі. Мен сразу кеттім енді, сіңілім мен айтам көрсетейді Гүлфира, қайда таптың? Дүрейім шында керамика көпкіне, хәм бұдырук табам мен әбі ұрақыны. Ұрақыны табамда мен айтам, сөйлей башыладым бет, бронзадан, значит, бронза ғасыры. Бронза ғасыры, деп ойладым енді. Үшінден да шылай болып шықты. Таған барам, екіншісінде табам, ана бұл ұртадағысы, Ножкин жал деп үртілі. Анан сың табам, әлі тағын мұнда еке, екі ұрақ, үш ұрақ тапты. Хәм, мұна бұл наконечник капья. Наконечник капья. Мен қазір енді нешіккіне жеткіресім, жеткері алмым 1 сентябріні. Мақтанас керек етінді Альфред Хасанович алдында. 1 сентябрі жетті, анасы мен башқа. Мен айтам, нешіп мен Альфред Хасановичқа көрсетем? Башта үйренім өзім. Нешіп сұрым мен анынан. Давай өзім үйренім. Нешінші ғасыр, кімнер, қайсы культура формасында. Шай тіріп менің үйренім жаққа сөзілді бапшымды. Әм сұңғы көрістау қанда мен мұны көрсеттім Альфред Хасановичқа, әмі язылған енді мәқәлемді бар еді ол вақытта архивларда ашылып. Мен ашылай тұрып, ол мен археологияға сүйреді. Мен әбін ішік тұры келіп тұра, әймі. Тұры келіп тұра. Альфред Хасанович молодец еді, ол бік қаты үшілейді ол студентлар білен. Тегінде де біз бардық, қазе башыладық енді, қазе башыладық. Қабірлік қазымыз. Елең сан үшін үшілейміз. Елең санның степен распространения ислама
по археологическим данным. Шул темага кандидатская диссертация заеде. Аны мешек текшересин. Мусульман зиратлары. Аны теге 10-ші ме, 11-ші ме, анда археологический методлар билан да испатлап була. Бу мен шуну үйренейді. Значит, біз шул мусульман зиратлары қазыйдық билерді. Шунды қазығанда, бірінші қатламны түштік, шестартырға қоша, Фред Хасан ішінде біз шестартта қалмайды, өзі шестартта башлады. Аннан соң, күрегі білен, сызды да қойды мен айтыр. Бұсы дей, не, қабірлік. Біз енді ах етәбіз, аңламайбыз бір нәрсе. Неше күлін выделяйт етті. Аннан соң, пышақ білен қази башларға қошты. Бұ жерінде соңнанырақ қазығыз, или қазысағыз, бүкті қазығыз, сақ қазығыз, анданың башы дей. Мен тоже ойлап қоям, қоям біле, бүтін сәл қозылмаған келіш. Аннан соң дұнайынды үйрене башладым. Соң бейт, петно деген нәрсе бар. Ол петноны да көріп болмай. Көзеленмеген, чүнке, археологический көз түгіл. Әне үшін анда баш, чүнке мүсілманнар шул яққа қаратып көмгеннер, шул яқта бұларға тегіші. Башында аны нәрсе енді. Но, Альфред Хасасимда шулай айттырып қойғаш, бүтінсі бұл айттырып қарап тұралар, неге көп біле, деп бүтінісін аңлата біле, деп менің мәттенлерімден тоқ егірген көп болды. Нешіктір их Альфред Хасанович көп болсайды, деп. Міне шол моментіні мен бік яқшы қатырлейм. Мен археолог болам, деп решейін қабыл еткенмін мен. Қарар қабыл еткенмін, видимо. Міне шол бік нықты әсер етті мен. Аннан сың қайтуға бұлар ята. Міне бұсы бронзу ғасыры алар. Таштан болса да ол бронзу ғасыры. Нәрет та төгіл даже. Дальше. Мынаның китаплары, бұсы ананинская культура. Мына основы етінеген әзбір 11-де шығарды. Волжские ананинцы. Ананинцы білесің қайсы ғасыр. Ол ранний железный век. Алабуғадан Ирақпына түгілдір ананин ауылы бар. Шында мынаның докторская диссертациясы, древней истории средних поволжья, 69-ші жылда шыққан китап ол. Ол тоже мына бірінші китап. Мен алған бірінші кітап Старшинны қылса, екіншісі Альфред Хасанович қылды. Бұл күз күні шықты. Политкнигі олақта барды, мен барбет бауымында, сері здание, қазір гостиницанда, бауымында 19. Үліғаның бірінші тары полностью кітап магазинейді. Уңияқта политкнигі, шында археология бүлігі барды даже. Шында алдым, мен бүтін кітаптарымды қатырлейм. Көп аян алған, есіне текілі. Мұна Финляндияда шыққан кітап. Происхождение татар по Волжье прерале, Булгар Киев. Хәбіз тұрында Ислен Великого города, Белер тұрында бірінші кітап, мұна ол 76-ші елда шықты. Татарит, бұсы фин тілінде Финляндияда шыққан кітап, тегісті татарский народ. Мұна ол, Альфред Хасан шыққа текілі, татарлар жының келіп шығыш тұрында бұлай сөз, алып барылмайды. Қатырлып 50-ші еллар, 60-ші еллар, қатырлымды историография бойынша біләмейді. Бір ренді мәкәлі де шықмаған, бүтінсі тұншыққан айшы еллар. Ол не пашырялыс, может быть, енді өзіне көрі. Мен даже білмейм. Альфред Хасан 74-ші еллар көтерді бірінші. Мәселі, 74-те, аның мұнда, ең енді ол артық зыр болмаған татарша китабы басылып шықты, татар халқының келіп шығышы. Аннан сайынды, бұл китап, аңа мен предисловия азған едім, 89-да шықты Альфред Хасаншын 60 еллығына, яшыл бұяқта. Болгар Киев, Болгар Киев, тоже мұна, нешіктір, хаман сұқыланып бұталмын мен аға. Бізде сақлам қалған ғаряб саяхатшысы, географ Аль-Идриси, ол 12-ші ғасыр. 12-ші ғасырда ол өзінің әсерінде яза Бұлғар Киев сәуде елі тұрында. Ол марской естественный түгіл, речной түгіл, суға путный. Бұл тарихшыларын иқтибарында, иқтибар еткендер енді мұна. Борис Александрович Рыбаков, директор Института археологии, академиялық әсір ол уақытта бек зор мәкәлі бастырып шығарған еді бір сборникта. 50-ші, 51-ші елдамы.
Әхазір Альфред Хасанычның башына шындай фикер ой келді енді. 90-шы иылларда бұл. 90-шы иылларда. Енді Альфред Хасанычқа 60 яш болды. Әнерсәді, мен шушы Али Риста көрсетілген манзил деп ертілі. Пункт. Мен сәуде караваны бара, бара, бір кім бара, һәм ялға тұқты. Амдан енді караван сарай формасында пункт бар енді. Тағын екінші күні шығып кетелер, бара, бара, да тағын бір станция шынды, караван сарай. Шылай тұрып, 20 станция бұла, алғышмазам, шыл шамайынды, Бұлғар білен Киев арасында. Шыларын тұлапып болмасы мекен деп. О, Киевқа, Киев археологлары білен бәйләнішке кіріп, Александр Петрович Моця, ол яқтан доктор, профессор, жолыны бөліштілер. Тоге яртысы Пензілкесін әтеклі нелерінікі, Украин яғы, бұяқ бізнікі, хәм текшіре башладылар машина білен, экспедициян шығып, мен шол елдіні алар реконструируй теттілер. Хәм қызықлы нәрселергіне келіп шыға бейді. Мен шол елларда, допустим, Киевнің өзінде бек көп дерхәмнер күншіғыштан келген. Ол бейді не үшін иқтибар еткен Али Дриси бұ елға. Шынки ғарәплер, Орта Азия сәудегерлер шол ел бойынша барғанлар. Киев аша бізге келгенлер. Аларың идел мұйлап та көтерілгенлер. Әміне бұл Киев аша келе тұрған елі да болған. Анансын екінші ақтан Киев арқылы күн батыш Европадан сәудегерлер келе тұрған болғанлар. Киев арқылы. Біз мұны еске түшірдік, бұл Альфред Хасанович үлгеннен сұң шыққан кетап енді. Болгар Киев 97-ші елда шықты, Альфред Хасанович 94-те, бұл 97-де шықты, мұншы өзі Киевті абастырып шығарды. Бұл нәрсеге бек қаты еқті бәріттік нәрсеге. Біз бет бұлғар Қазанда таптық, Қазанда шығанда чех манетсі, әймі, Вацлавныққа. Аның бойынша целый кетап язырға бола. Монетсы түрінда түл, ол монетін нешік определяйт ету, хәм сұңғы нелер түрінда спекуляциялар демәсен, анда мені нәрседе ғайпләп түрмәділер, ол монетіні өзі ташлаған екен раскопқа, ана тапқан болып, фәләнтіген, ол монеті дүниада біреуіне хаманда. Бұл өзі мен ташлаған деген әрсені... Енді күші шанмасылап. Мұна біз аны бейді, аны мемет апреле әйтті алмайым, алып бардық ГИМ-ға, әймі, аны да апреле әйтті алмадылар, әйттілер Эрмитажға барығыз, Эрмитажға бардық, аны да әйттілер енді, аны да апреле әйтті алмадылар, аны да адрес берділер, мұна шында, шында, шында барығыз, Европаға формасында. Хәм Чехияға барғаш, аны да енді апреле әйттілер, хәм Ол бейт бәйләнген әнішік келіп шыққанын сізді, сізге, кім Иржи Исламы деген бір профессорында Карлов университетінден аның білен сөйләшіп, ол Средневековая археология, Средневековая Чехия бойынша шығырлән әйді. Елыны үйрене башлады, елыны. Анасын, неден Чехиядан, Прагадан ел болған Будапештқа, Будапешттан түрілген Киевқа, Киевтан Бұлғарға ел болған енді. Хәм шоға әйттіріп, бек жіңіл аңлатыла деп неттенді ол бізге. Мен ашынды. Альфред Хасанович бек уақытында шығырленіп қалды шушы нәрсе білен мұна. Хәм аның ақшаның бояқларға келіп шығы өзіне көре аңлашылады болып шықты енді. Анда түрлі сұраулар көп енді, естественно. Нешіле бұл бізді, Чехияда хаман ең. Чехияның өзінде бұларға тегіше бейді. Біздің бұлғарлар, бұлғар сәудегерлер, әйбек актив неткенлер, шеткенлер формасында. Мені көресіз, Николай Филиппович пәйін артында. Интеллигент, зия, зиялы дейлер бейді, татар зиялылары. Мысал, орыс зиялы сенде, әймі. Қазір бейді андайлар бек сирек, андайлар ең дәрілік. Археологлар арасында пәйінді. Мен өмірім бойы пәйінді ойнарға үйренірге үйірдім. Бек яратамын пәйінді. Үйрен алмадым. Мен оқығанда, институтта оқығанда да, нендейдер, ФОП бар еді бізді, факультет, общественный профессия, музыкальный училище, Пушкин ғрамында
қазір консерваторшында үйрей башлағай, но күн сайын займаться етерге керек, анда бит үйде бізін нәрсе ек. Даша қалғай, ек, вақыт ек, вақыт ек. Әміне бұлар, мен аларға бек сықланам анды нелерге, ғалимнерге. Шой бұларға тиш, разносторонний бұларға тиш кіші. Шой ма? Бірес Николай Филиппович қазы. Кремльде, көріп тұрасыз, әймі, бұл спуск кремлевский теге Танецкий башняға таба. Үлішінші үлі дүртінші үллар бұл қазыды, әйбеткіна. Мірамында Альфред Хасанч, Николай Филиппович Калинин, мен қаланларым білмейм. Қаланларым білмейм. Хованский түгіл мекен, бұсы болды, әйе. Дай тағын нәрсе бар, бұсын нетікті. Бұл Академия наук янында, әйе, теге. Мене мені Лобачевський бюсті. Бар бі тәнда сквер. Тегі ақта, мене Елінгсанны Халікова. Бұсы ученіклар кеттінді. Бұл Валерий Степанович, нейден, Яшкаралдан Патрушев, Ананіні қабиелілер білен шығырленді. Әне тегі бір китапны да, Волжыский Ананіні деген китапны, алар ексі бірге әзділер. Мене бұсы генік, кем Владимир Федорович Генинг, у Николая Филипповича не Калинина шекерте, он дал аспирантуру уйти, а нас ему какие-то Ижевская, Ижевская там Свердловская, да, Свердловская там не Киев-то, Киев-то Украина на академии сын, ну археология институт, ну зам директора был вышли, Ульды, Шилаевинды. Бұсы Белавин Андрей Михайлович, ама бұл 66 тұлды, перімді, Альфред Хасанчының шәкірті. Шынки бұлғарлар перім яғында да бұлғанлар. Міне ол Рождественск деп үртілейіндедір поселок. Шының яғында бұлғар, саф бұлғар шәәрі, зұр бұлғар шәәрі. Шыны қазып шығарып, өншінде қалын кетап шығардыларылар қатынды білен, Кырыласынды, Тали Борисынды білен. Бұсы, танымайсыз мұ? Саяр Шетикович Айдаров, архитектор, профессор. Біз табабыз архитектуры құрылмалар, бізде мәшет бар. Мәшет қырында домы знатный феодал деп білерді. Домы знатный феодалы, Карван Сарай, Бұлғарда анда тұлған, әмі, ол аларының әлекеге рәуішін, реконструкциялы. Ол мұна деген архитектор енді. Бүтін реставраторлар, архитекторлар, ол татарлар білі атырғандыр бәлкі, ешіткеніңіз болса, бек яқшы болыр еді. Галия Кайбицкая, оперный певица, шуның малайы. Шуның малайы. Сетих Айдаров жүрші да, актер да, әтесі. Шол ғайдарда тәрбиеләміз кәрі. Әне тегінден тартып шығаралар. Нені? Вода хранилище да. Бұсын де, по-моему, яз күні түгіл. Машқа вақытта. Мені бұсы яз күні. Олар қазып, қардан арындыралар башта, әймі. Анансын бұз нуаталар. Шында, шында айты, ейміз күндер мен айтам. Жәйіні де күтмейлер. Йоқ, жүрек түзмей. Айтам бет, олар фанатиклар деп. Бұсы қайсыдыр совещание уақытында ма? Бұнда мен Езенсина Мұхамедова, Рәмзе Генетовна, этнограф, бұяқта отыра. Бұсы аңянда Пензадан Михаил Романович, археолог енді. Полевских. Полесских фамилиясы. Бұсы этнограф тоже Альфред Хасанчының бұяғында. Бұс, кәресе, 1956 ел болған еді конференция. Мұнда шол музей этнографии народов СССР, еді қазірінші аталадыр, народов Россиядыр, Ленинградта, Санкт-Петербургта, шыннан келген профессор. Қалғанларын білмейм. Бұсы артта жуанара отырады көзіліклі. Аңсы Владимир Антонович неден, перімнен Белавинді көрсеттім бейді, шының ұқытышысы.
А хатерим, кызлар хатерим, Африт Хасанчин, шабаш, шабаш. Африт Хасанчин. Кстати, Николай Филиппович Калинин заманда түзілген археологический круг, хазіргінгі түйкілішілей. Бұшыл археология түгәрегі дә қатнашушылар. Археология түгәрегі дә қатнашушылар. Бұсы шулай оқ. Ортада ана Искандар Измайлов, бәлкі, Беларыпкин, икісі де доктор хазір. Бұнда бұсы да доктор Перімнан. Ана Белавин, кстати, бірінші ретті. 60 яш тұлды дедім. Біз бетгіл бірге өстік мұны. Әмі Перімманда, чөрт мұ, гөл бірге болдығы енді. Археологлар вообще алап өтінде екінші түрлі қауіп. Мұна қауіп, нелер ғалимдар шақ қата біздің неге. Солидарность қайбетім менде. Еш ұшырашабыз, еш әптір конференцияларда болаймы. Анасын бейт, башқаларға қарағанда біз яратабыз басуына. Поле, раскоптан баш палаткаларда яшейбіз. Екеш білен ұшақлар яғып, нелерді, гитарларда ойырнап, жырлап ұтырабыз. Африт Хасанч, кстати, яқшы жүршейді. Бас та ұшы білен. Бас түгіл. Баритональный бас деп әйтерім, ақшы жүршейді. Еген Турович Казаков, Танкеевкінің түп қазушысы бұл. Аға бұл октябрда 85 еш. Ол тоже, мен қалайында айтам бұл жүлер мен, нет мен формасында, артық берілген археологияға. Айларын да білмәді, нен да білмәді. Ән ол 80 кәтеклі практически экспедиция шығып берді. Ай, ай, мен ашыл неге. Водохранилищеға. Шақлар қатамынды. Мұны білесіздер, Петр Николаевич. Өзі тапқан қылыш білен меч. Бұсы, алар текшілі бұтыралар, Африт Хасанч білен, Владимир Федорович Генинг, Большы Тарханский могильникті ексі бірге қазыдылар дедім бейт. Шуның материалларын қара бұтыралар енді. Бұсы, әтесі Африт Хасанчының Хасен Сағдат Тевич, по-моему, неге. Бұсы опасы идея. Ол врач болып үшіледі идея. Идея опасы. Африт Хасанч өзі әнді шебер егіт болған. Бұл студентилар енданың. Бітті? Неше бітсін әлі? Қойғына мұны? Бітті. Ярар әліса бітсе. Аның түрінде біз екі кітап шығардығы енді. Аның түрінде бік көпіне. Бір езден артық мәкәл «Анем» Африт Хасанч написаны енді. Аның түрінде «Газырға тілейлер». Қазірді бір кішіде ұмтырға тілейміз. Хаман, бұла бетіне біздің ешқына конференциялар, қазір бігіректі мауып кеттілер бет конференциялар біле енді. Біз рахаттанып, бірінші тасын енді Африт Хасанч құрметіне жіберіміз. Бүтінісі, пермекларда, аның бет, юқ мұнда, яра біткенде, мен бүтінісі алмағамындыр ведемі. Мені аның қазіргі вақытта шәкіртілері, әймі, Мәскеуде, Ленинградта, Петрозаводскеда, Марк Георгиевич Косменко, билерден қайттым да мен, тоже жүлерлігенді кеттім, не қазірға, мезалит. Мезалит шырын қазір Ақтаныш райына, Тата Жебей, Русский Жебей ауылары бар. Алар тоже Нижекамский водохранишінің су астында қалып, ұққа шықтылар. Анансын, Чебоксары, Ешкараланы, әйтәсіде ұқ, Пенза, Киев, әймі, Киров, мұнашынды тағын әлі. То есть, бір 20-ләп шәһәр. Шәһәрдә әшілер, Африт Хасанчының нелері. Мен тегі аның түрінде әйсәліклер жия башлағаш, мен бұларың бүтінісін әйтіп, олар рәхәтленіп, өзілерің әйсәліклер білен ұртақлаштылар, китап шағырған еді. Екінші китап, әйсәліклер сізгіне, просто әйбәт матур китап келіп шықты. Аның біргіне, бізден, мен спонсор деген сөзіні ең бірінші тапқыр Африт Хасанч ауызынан іштім. Келіп шықты 90-шы иларда, әлі инвестиция дегенде мұндай сөздер әймі Африт Хасанч айтайынды. Ол жүрі елімен айтам, біздің алда нету үшін
біз аған сұрайбыз, нәрсе деп аңла, нәрсе аңлатасың ол спонсор, деп айта өзінде. Ол аңлатып көрсәті. Хәм ол ең бірінші болып компьютерда, өзінің лишен компьютерінде бастыра башылады. Вот. Ол 60 яшылар тересінде, 60-61-62 яшылар тересінде. Ол мұны алып қайты Япониядан. Японияға бару, ол совершенно конференцияға да бармады Японияға. Айма, шында барға шыны бүтінсі білен танышып қайттан да, археологлар білен. Бұлай болды. Нендер конкурс екілен етілген? Олан қайадыр тапқан. Конкурс СССР турында бір сағатлік лекция. СССР турында, көбесінше экономика турында. Сөйлерге, әмі, экономистлар тұтына енді мұнда, башқа специалистлар тұтына. Бұл конкурс, әмі, ең әйбәт Альфред Хасанчтық болып шыға. Современность. СССР – современность. Әмі, мұна Обеданың нәрсесін көрсетіп тұра. Ули біле, логика бар, әмі. Теге, ең түп моментларыны айырып ала-ала. Юқ барға тоқталмайша. Бір сағат ішінде СССР турында міне деген аның қазір тағын әтірмін. Хәм шушында жіңіп шығып, ол бір екі атына Японияда болып қайта. Анасы японлар білен енді аралаша башладық біз. Хатлар білен енді, анасы не білен енді электронный пошты формасында. Бұл өзі міне қуарт кіші, міне мен қазір Дәуінтігенде яшым бара, мен хеш де өзімді аның білен шағыштыра алмын. Нешіктір өрі сүлпәнді мәне башладым формасында. Альфред Хасанович аңды түгіл, яшлер кібік еді ол. Яшлер кібік. Мәне бет шақ қатырсан аның нейіне. Инту... Ней... Нәрсесіне? Ақылына, в общем-то, әйе. Вот шушындай, шундай кіші еденді ол. Тағы нәрсе түрінді әдір сөйлемекші болған мен Альфред Хасанович түрінді. Үнтті менді, ялған болғандыр. Бұлай ялған сөйлем енді түрінді әрі. Вот. Мұна шундай нәрсе. Шундай нәрсе. Аның не түрінді әлі? Жырлауы түрінді түрінді әлі. Аның шілеуі. Мұна мен үшілей алымын кіші болғанда. Нендейдер мұна бұл язу процесі, нендейдер интимный процес көбік тұйыла. Әймі, даже қатыным болғанда да бекленем, кабинетта бекленіп язам. Кіші нетмесін, көрмесін формасында. Альфред Хасан Шаман іштейді. Бара шабыс самолетті, допустим. Ол біразғына сөйләшіп алабыз да, ол нәрсәлі сызғалы башылай. Яза башылай. Или утырабыз жиылышта. Жиылышта бігірек дайын. Әлі қайбір шақта авторушықсы да ек. Нәрсе тұры келе, кімдендір сұрап алған бұл стальной перо бар бетінді. Біз шоның білен жазайдық. Қара ғаманшып түк-түк. Дегенде кімдір доклад оқи, Альфред Хасанович нәрсе түк-түк қара басыра, яса. Дегенде нетелер, Альфред Хасанович тағын тыңламай бізіні. Слушай ба, слушай, дегенде теге. Нәрсе түрінде сөйледім, біздің директор айта. Сіз мен ашылай-шылай дейдегіз, бүтінсін әйтіп берді, точ теге слово-слово формасында. Мен ашылшында неге бар еді, аның ғадаты бар еді. Бүтін жерде шы Хәм нәрсе, шулы выступайды еті. Мәселен, мен выступайды еттім, әймі, Альфред Хасанович болса, оның тауышы менікіне қарағында күшілірек. Қайбір әлдер еқылап ұтыра, әймі, нелерді бігіретті, конференцияларда еқылап ұтыра. Қызықты бұл, шынки лекция Альфред Хасанович шықса, әймі, бүтінісі міне. Ауызын ашып тұңдай, шыл теклі мотор етіп сөйлейді, қышқырып, мотор дикциясы аның, анансың таушалған тұл, ол ұқымен бір уақытта ұқығаны болмадан өзінің дақыладын. Ол әр уақыт конспекция сөйлейді, мотор еттіріп сөйлейді, шыңа көрі аны бек яраталар еді. Әйінді неде, конференциядан сұнда пөсен бұла бетінді, Бәйрәм етіп аласығанда, күн сайын болмаса да
или түлген күнне, или конференция біткәш, банкет була, әйме, ол жырлы еді. Аны, тағын бірау жырлы еді біздің не, Дмитрий Александрович Крайнов деген бір археолог бар еді Мәскеуден. Зұрғына көбде әлі шол текілі, чі бәр өзі. Аны доктор науык артық не үшін яратмағаннар екенін мен сыңынан ғына білдім. Соғыш уақытында ол оккупацияда қалған, ол еш, Таушайбет, опера, ол консерваторияда біраз ұқып алған. Әмі, немістер аны өзіне жырларға мәжбүр еткеннер. Ну, нишесін міскін, әмі еш, үлесі келмей, жырлаған енді. Шоны іске түшіріп, аны третировать еттілер енді. Әбір тапқыр біз, от Николаевич Батыр деген археолог бар еді, от шоның 80 еллығына Ижевскеда біз конференция өткердік де, конференция уақытында Крайновта келген еді. Ол жырлады шол текілі, ой, май, нендедір опердан жырлады әл ол. Қайсыр опердан, Глинкадан түгіл мекен, Иван Сусанин жиын засаря. Шыннан көбікті елі, просто енді, ғажап. Анан Сәлфірт Қасан жырлады, аның тауышы күшкілі. Ну, бар-бір тегенек көбік, шкәртілген түгіл енді, ләкен бік матур енді. Бүк матур. Ол мәне, любай уақыт нете алайды. Әйдегі жырлап жіберек әлі. Экспедиция қазаннан шығып кетәз білерге. Баруға керек практически 4 сағат. Ол кабинда отыртмейді. Бірер қызынан да лаборанткен отыртай кабинға біздің білен қызықта барайды енді. Анасын, біз жырлап барайды енді. Комсомол жырларының да жырлап барайды. Бүк көп білейді. Анасын, ол бір жырны кіртіп жіберді біздің. Қазір ол біздің гимнға әйленіп кетті бұғайынды. Мендедір песне студентов Казанского университета, песне әйе 80-ші иыларда, 19-ші ғасырда. Шоны архивта шығандам қойандыр табы алғанда, музыкасын қойан білгендір. Хәр қалда біз аны Альфред Хасанович білен бәйле біз енді. Нөшектер, через тумбы-тумбура, через тумбы-тумбы, 4-4, спотыкается. Мен аны бір неде жазған едім, үйгі екіншісі. Мен гимн археологовына өзімнің бір істеліклерімді жазып шыққар едім. Мен аны шындай кіші еді. Анансын, нәрсе, ол мен мен жазам, түзеттем, жазам, түзеттем, әйімі. Альфред Хасанович бір жаза, все. Готовый статья. Аны редактировать тәйтәсі юқ, нетәсі да юқ. Шынды мен Аллаға тәлі берген бүтін яқылап талантылы. Мені ғымыры күне болмады бізғаншыға қаршы. Мені шынды кішейді ол Альфред Хасанович біздің. Шынды кіші. Шынға көре біз аны сағына бізді. Сағына бізді. Альфред Хасанович ол вақытта, конечно, қай бір өлі әйткен бұл. Альфред Хасановичның қиялы тұрмыш қашыл ашты, біздің археология институты болды формасында. Ненде қиял болсын ол вақытта. Мен Шивашағында 7 кішейді археолог, всего Татарстанда. 7 кіші. Анан сон әкірінен өсе башлады, Кремльда қозыған шырда. Міне біздің мүмкіндік болды біраз нетерге. Тем бол мәңгеліғі ісі келе башлағаш, әймі, бізге ақша бере башладылар. Шол ақытта біз лаборантларды ала башладық, дегесінде абысында, наконец, айрылып шықтық археология тарихи институтынан. Башта Елейден тарихи институты айрылып шықты. Анасын тарихи институтынан 14-ші үлді, 1-ші апрелді біздің институты айрылып шықты. Хәм біздің институт Альфред Хасанович есімін үрті. Бұшылай бұларға тиі Ойласы да йоқ еді. Альфред Хасан есіміндегі ұран бар білерді. Альфред Хасан есімінде ұран бар Алабуғада. Алабуғада да ол қазыды бейді. Алабуғаға 800 жыл деген еді. Мен қазанының ол 800 жыл дейді. Мен аны мінге терен айттым демесе. Алабуғаны тұрсамы 800 жыл деген еді. Мінгелдіғын өткердік. Хәм қазанда. Қазанда аның ұрамы, мүләс мұна бір жыны деп ертілі ол, аны артық білмейлер әлі, тезден ол бек яқшы матыр ұрын қайлан әшек. Елға портыннан мұна бір жыны бара негәт екілі. Тағын тегінде көпір бар бейт әлі,
речной техникум гашиганда, я в Кировский район гашигаем, шел куперге тикляме, или меня в Ленинский Москва тикляме, то есть я в того инду. Жургна урам кельпчай, набережная. Набережная, без Альфред Хасанчи, симблиантадок. Бернича урам так дымит кенари, да без чего-то мимо шамадул. Кишкеня урам нарш, он да, пайсы тирады. А меня бы он да, урамның перспективы сын әйтіп көрсеттілер енді, мотор болашақ. Қазір біт набережінен моторлы башадылар енді. Мұнда бізе малай түгілер, мен ұзақта болғаным еқ. Қалай тұрып, анда ұнытмейбіз, Аллаға шықыр. Қалай тұрып. Ғайлесіне келгенде, аның бірінші қатынынан бір группыда оқытырған студент кейінде шыңа үйленген еді ол Алина ма? Алина ма? Шул. Ансы тоже не инде. Татарша айткенде маржа. Вот. Аннан аның Лена исемле кызы бар, хам Наил. Наил Халиков. Лена судья, Наил Халиков этнограф был бишлэді. Без нее сюда. Хазыр да шауын давам ете, ол милли музейда шли. Наил Халиков. Кандидатлық не оплата, а бутен якламады. Сырағар, нишап сен шылай. Менде археолог боларға тілеген дейм, әті кебікті. Әті мен этнографияға тықты дей. Нишап термина шуай болған. Мен артық тілемедім дей, нитерген. Шуай деп жауап берді ол. Аннан сын, икінші қатын, на бұл мені ұқытқайын дейлін санны. Аннан бір қызы бар, Діле есімлі. Ансы тоже, судья. Судья, юрист енді, бәлкі судьядыр. Прокурор түгіл только. Вот. Аннан сын, Юнгсан тез өлді, кстати, үлі де толмаған еді. 77-ші елді ол өлді. Ол өлгеннан сын, таған бір қатынға үйленді ол, Маргарита Кузьминишна. Маргарита Кузьминишнаға үйленді. Маргарита Кузьминишна ол Сочидан еді. Маргарита Кузьминишна мұнда өзінің малайы білен келді. Альфред Хасанин Ділесі бар еді. Алар үйленділер. Альфред Хасанин Маргарита Кузьминична білен үйленді. Аларының балалары бір-бірсі білен үйленіштілері бар мұсын. Шуай тұрып, қызық қына болды. Альфред Хасанович көмілді неде, ескі татар бестесінде, біздің не бар, мұна шо 30-нда, 30-нші ұлтуған күнні, біз Альфред Хасановичтың аты ол, ескі татар бестесінде, Абдулла Туқайында тұрабид, күргеніз бар ма ескі татар бестесінде? Хәм Туқайдан ерақына түгіл, әтесі, хәм әтесі қабірінде Альфред Хасановичтайынды шол бір. Неме? Йоқ, білмеймін. Йоқ, ол көрініп күн атыра, мұна кіргешті Туқай хайкәліне бардың, Туқай тұп-тұры дауам етесің. Бұяқ қада түгіл, бұяқ қада түгіл. Шында ол, Альфред Хасановичтың. Елінгсанның өзек парықянына көмген едік. Елінгсанның тұр ол малайы білен келген еді. Малайы бар едің, Миш есімлі. Миша Мәскәуге кетті. Ол доктор экономических наук. Елінгсанның өзі білен алып кетті. Қабірінен нетіпенде Мәскәуге көмділер. Шушылай аларының нелері. Альфред Хасанович, шындай біраз көз алдына кетірдігіз мекен, нендей рәк шекенін. Андайлар қазір сирек, кстати, қалемлер арасында. Біріншіден, Альфред Хасанович меннен, или мен Альфред Хасановичтан айырмағы боларақ, просвещение білен көбірек шоғырленем мен. Ол менің
мектеп белән бәйләнгән, педагоглык булуын белән бәйләнгәндер дип уйлыйм. Менә аз гына үзем нәрсә белсәм, кешегә җиткермәкче булам. Альфред Хасанович-ның научно-популярный китаплары бик аз. Научно-популярный китаплары. Ашышлар дигәннән, аның һәр ашыш турында күпләп сөйләргә мөмкин. Мәсәлән, мин әйттем, мезолит, ул зур бер эпоха. Ул Альфред Хасанович тарафыннан ашылган. Элек юк иде андый нәрсә. Мезолитические памятники в окрестностях Казани, вот, вообще на территории Татарстана, выявлены впервые и раскопаны впервые Альфредом Хасановичем Халиковым. То есть он углубил нашу историю. Татарстан был вчера. Неолит открыт впервые Альфредом Хасановичем Халиковым. А на бронзе гасырна келгенде, приказанской культуры до сих пор признается всеми, она открыта Альфредом Хасановичем Халиковым. Именьковская культура, кстати, шулаюк Николай Филиппович Калинин блен, Именьково аулын блесы слайшы районда, шул жерде алар каздылар 1954 елда. Хам китте Именьковская культура. Ул зур нәрсе, ул ашыш. Именьковская культура, значит, новый народ, новые племена, деген сөз ул. Вот. Хам башкалар, хам башкалар. Аннан соң. А? Ну, естественно, как же. Казып шығару ғына түгіл бит. Аларың публикациясы, научные публикации. Аны мен әттім бит енді көпме иллерде аның нелері, публикациялары. Яғни, әгерде, мәселен, Болгария үшін қызық болмай екен аның ашышы, аны бастырып шығармайлар. Финляндия үшін керек түгіл екен, нәрсеге аны Альфред Хасановичтың «За красивый глаз» кемі алар бастырсындар. Юк. То есть, мене, Қазан. Қазанны бірінші тапқыр көтерді. Қазанға неше еш? Альфред Хасанович бірінші тапқыр көтерді. Ну, неудачный болып шықты. Ол удачный болып шығар еді, әйме? Ол артық политик болмады енді формасында. Чүнкі 1977 жыл бейік октябр социалистик революцияның 70 жылығы. 70 жылығы ма? 60 ма? 60 жылығы, 17 жылығы. 60 жылығы. Сусып сразу жазып қойған, аңында, это татарский ученый, анда, айма, год 60-летия Великой Октябрьской социалистической революции, имеющей мировое значение, ТН формы, осмелился анда провести свой юбилей маленькой Казани формы, анда, отказать. Вот. Бернинди анда текшермище документларны, демесен, археологический нарселен текшермище. Вот шолай тіріп. Хазірге шыр болса өтейді бек яқшығына. Анан сың, мұна бұл венгір қабірліклері, разы ол ашыш түгіл. Хәр, мен әйттім енді, хәр нейді ашыш. Хәм ол бет, не, я китап формасында, біз башқаша бет нейді алмайбыз енді. Внедрять это алмайбыз, айма. Біз әйтелер анда, менде мәкәлдер бастырдығыз, и как вы внедряете? Как внедришь? Вот. Өзінің сонетларға лекция оқып барды, учебный пособие язды, основа финно-угорской археологии, айма, мәне шол енді ол. Яғни, ол біздің Татарстанғына түгіл, России, хэм мировой, перед мировой наукой, демесен, анын заслугасы зур, хэм мыны признают. Признают. Вот. Агар да, керек болса, мин Альфред Хасановичтың, допустим, Альфред Хасанович как болгаревед. Эмі, мин мақалам бар, могу доказать, что он открыл. Альфред Хасанович как финно-угоревед. Мин мақалам бар. Не тем. Альфред Хасанович, не, и охрана памятников истории и культуры. Мен аның бір гіне нәрсесі. Қарағыз, көп иллерде археологический карты түзілмеген. Яғни, ол илде нинди археологический памятниклар бар, сведені разрозненные. Альфред Хасанович алдында, дұрыс аны бірінші тапыр қойды Николай Филиппович Калинин, емес, создать археологическую карту Татарстана. Калинин шли да башлады. Хәм шунда кіріп кеттінді археологияға Альфред Хасанович Халиковта. Аннан соң Николай Филипповичаны бік жүнілгіне болыр деп ойлаған еді, 400 памятник таптылар алар.
Дурт есть памятник. Но разведка ведь дома, это тюрлю районарда, ел сайын яңа памятник. Ел сайын яңа памятник. Хатер дурт есть Николай Филиппович тапты, Альфред Хасанович житекшілігіндегі экспедициялар тапты, хатер дурт мінге ақын. То есть он тапқыр артты археологии. Хэм біз барыны бастырып шығардық, археологическая карта Татарстан деп, шести томах. Хэм ол том, бірінші тапқыр, мына государственный премия бізде в области науки и техники келіп шықты 94-ші жылда. Хэм ол китап ең бірінші шушы премияға лайық болды. Анда ол премияға 5 кіші. Мен де шо есептен кістесі. Тағын вақытын еттім мен.